Қызымды еш қашан шеттемедім. Бірақ сол еркіндік бір күні өмірімізді төңкеріп жіберді. Егер уақытты кері қайтара алсам, қызыма ең бірінші үйрететінім, өмірдің бәріне сене беруге болмайтыны болар еді. Мен оны еркін өсірдім. Бірақ кейін түсіндім. Кейде шексіз еркіндік махаббат емес, жауапкершіліктен қашу екен. Раушан терезенің алдында үнсіз отырды. Күздің салқын жаңбыры әйнекті баяу тарсылдатып тұр. Оның қолында қызы Айгерімнің бала күнгі суреті еді. Сол суретке ұзақ қарап отырып, еріксіз көзіне жас келді. «Кешірші қызым», деп сыбырлады ол. Егер біреу осыдан 1 жыл бұрын Раушанға бір күні дәл осылай өкініп отырасың десе, ол сенбес еді. Раушан өзі өте қатал тәрбиеде өсті. Әкесі қабағын түйсе, үйдің іші жым-жырт болатын. Анасы Әсемханның айтқаны заң еді. Қыз бала кешке жалғыз жүрмейді. Үлкенге қарсы сөйлемейді. Артық күлмейді. Бөтен адамға сырын ашпайды. Телефонға телміріп отырмайды. Раушан бала кезінде осы сөздердің бәрін жек көретін. Неге мені ғана шеттейді? Неге ұлдарға болады да қыздарға болмайды? Деп талай рет жастығына бетін басып жылаған күндері болды. Бір күні анасына, «Менің өмірім өзімдікі емес пе?» дегені есінде. Сонда Әсемхан жай ғана, «Бүгін түсінбейсің. Ертең ана болғанда өзің айтасың», деген. Раушан ішінен күліп қойған. «Мен ешқашан дәл сендей ана болмаймын». Жылдар өтті. Раушан тұрмысқа шықты. Күйеуі Қайрат сабырлы, еңбекқор адам еді. Екеуі шағын қалада тұратын. Ұзақ күткен сәби дүниеге келгенде Қайраттың қуанышында шек болмады. «Қызым болады деп армандап едім». Дәрігердің қолындағы кішкентай нәрестені құшағына алған кезде көзіне жас алған. Олар қызының атын Айгерім қойды. Сол күннен бастап Раушан өзіне бір уәде берді. «Мен қызымды еш қашан қорқытып өсірмеймін». Айгерім өте зерек болып өсті. Мектепте үздік оқыды, ән айтты, би үйірмесіне қатысты. Барлығы, «Қандай тәрбиелі қыз», анасына тартқан. «Өте инабатты екен», деп мақтайтын. Раушан сондай сәттерде ерекше қуанатын. Бірақ оның тәрбиесі анасы Әсемханның тәрбиесіне мүлде ұқсамайтын. Айгерім қайда барамын десе, «Бар қызым». Кіммен сөйлесемін десе, «Өзің біл». Телефон ұстаймын десе, «Заманы басқа ғой». Әлеуметтік желі ашамын десе, барлығы пайдаланып жүр. Қайрат кейде, «Раушан, тым еркін жіберіп жүрген жоқсың ба?» дейтін. Раушан күліп, «Сен де анам сияқты бастама. Қазір заман басқа. Баланы қыссаң өтірік айта бастайды. Мен қызыма сенемін». Қайрат үндемейтін. Айгерім 15-ке толғанда өз бөлмесі болды. Телефоны соңғы үлгіде, интернеті шексіз. Раушан ешқашан телефонын ашып көрген емес. «Сенесің бе?» «Әрине». «Тексермейсің бе?» «Жоқ». «Неге?» «Сенім бар жерде тексеріс болмайды». Осы сөзді Раушан мақтанышпен айтатын. Бір күні Әсемхан әже қонаққа келді. Кешкі шай үстінде Айгерім бөлмесінде телефон қарап отырған. Әсемхан үнсіз бақылап отырды. Сосын жай ғана, «Қыз балаға еркіндік берген жақсы. Бірақ бағыт беруді ұмытпа». Раушан күрсініп қойды. «Апа, тағы бастамаңызшы. Қазіргі балалар басқаша. Егер бәріне тыйым салсақ, бізден алыстап кетеді». Әсемхан қызының жүзіне ұзақ қарады. «Раушан, мен саған тыйым салған жоқпын. Мен сені қорғадым». Раушан үндемеді. Ішінен ғана, «Тағы сол баяғы сөз», деп ойлады. Келесі айларда Айгерім өзгере бастады. Алғашында ешкім байқамады. Киімі өзгерді, сөйлеуі өзгерді. Үнемі телефонын құшақтап жүретін болды. Түнде күлімсіреп хат жазатын. Раушан мұны жастықтың белгісі деп қабылдады. Қыз өсіп келеді. Бәрі қалыпты.
Қайрат тағы да: біреумен сөйлесіп жүрген сияқты. Раушан күліп: айтатын болса, өзі айтады. Бір күні кешке Айгерім: анашым, Шырынмен бірге кітапханаға барып келемін деді. Бар, қызым. Кешігіп қалсам уайымдама. Жарайды. Қайрат орнынан тұрып: өзім апарып тастайын. Қажет емес, әке. Таксимен барамыз. Жарайды. Қайрат қызын есікке дейін шығарып салып тұрып қалды. Неге екенін өзі де түсінбеді. Іші біртүрлі мазасызданды. Сол түні Әсемхан телефон соқты. Раушан, Айгерім үйде ме? Жоқ. Шырынмен кеткен. Телефонның ар жағында үнсіздік орнады. Қызым, Шырынның анасы жаңа ғана хабарласты. Шырын бүгін үйінен шықпапты. Раушанның қолындағы кесе жерге тарс етіп құлап түсті. Раушанның қолындағы кесе жерге тарс етіп құлап быт-шыт болды. Не дедіңіз? Дауысы дірілдеп шықты. Телефонның ар жағындағы Әсемхан ауыр күрсінді. Қызым, жаңа ғана Шырынның анасы хабарласты. Қызыңыз Айгерім біздікіне келді ме деп сұрады. Мен жоқ дедім. Сонда ол: Шырын бүгін мүлде үйден шыққан жоқ деді. Раушанның жүрегі шым ете қалды. Жоқ, мүмкін кейін кездескен шығар. Білмеймін, қызым. Бірақ дереу Айгерімге хабарлас. Раушан телефонды қоя сала қызының нөмірін терді. Абонент уақытша байланыс аймағынан тыс жерде. Тағы қоңырау шалды. Тағы. Бір жауап жоқ. Осы кезде Қайрат оның өңінің қашып кеткенін байқап: не болды? Раушан әрең сөйлеп: Айгерім Шырынмен емес екен. Қайрат бірден орнынан атып тұрды. Қалай? Шырын бүгін үйінен шықпапты. Үйдің іші бір сәтте суып кеткендей болды. Қайрат сырт киімін іле сала: мен кітапханаға барамын. Раушан да: мен де барамын. Жоқ, үйде отыр. Мүмкін өзі хабарласар. Мен қалай тыныш отырамын? Қайрат үндемеді. Ол да қорқып тұрғанын жасыра алмады. Жарты сағаттан кейін Қайрат кітапхананың алдында тұрды. Есіктер жабық. Күзетші ғана қалған. Кешіріңіз, бүгін 16 сыныптың қызы келді ме? Айгерім деген. Күзетші ойланып қалды. Жоқ, ондай қызды байқамадым. Қайраттың жүрегі одан сайын қысылды. Үйде Раушан терезеден көз алмай отырды. Әр өткен көлікке үмітпен қарайды. Қазір есікті ашып күліп кіріп келеді. Телефонның қуаты таусылған шығар. Мүмкін бір жерге соққан шығар. Өзін жұбатқысы келеді. Бірақ ішкі түйсігі маза бермеді. Бір кезде телефон шыр етті. Раушан жалма-жан көтерді. Айгерім? Бірақ ар жағынан бөтен дауыс естілді. Сәлеметсіз бе? Бұл Айгерімнің анасы ма? Иә. Мен гүл дүкенінің сатушысымын. Қызымыздың телефоны біздің дүкеннің алдында жерде жатыр екен. Раушанның аяғы дірілдеп кетті. Өзі қайда? Білмеймін. Телефон ғана жатыр. Қайрат сол мекен-жайға жеткенде полиция да келе бастады. Телефон расында жерде жатқан. Экраны жарылып кеткен. Қапшығы бір жақта. Бірақ Айгерім жоқ. Қайрат телефонды қолына алып, үнсіз тұрып қалды. Экран қосылмайды. Сол түні полиция бөлімінде арыз жазылды. Тергеуші сабырлы үнмен сұрақ қойып отыр. Үйден кеткенде қалай киінген? Кіммен араласатын? Жігіті болды ма? Раушан бірден: жоқ. Бірақ дәл осы сәтте Қайрат оған қарап қалды. Сен нақты білесің бе? Раушан тосылып қалды. Ол ешқашан қызының телефонын қарамаған. Ешқашан кіммен сөйлесетінін сұрамаған. Ешқашан әлеуметтік желідегі достарын көрмеген. Мен шынымен білемін бе? Бұл сұрақ алғаш рет жүрегін тіліп өтті. Түнгі 2 болды. Үйге ешкім ұйықтамады. Әсемхан да келіп отырды. Ол үнсіз ғана таспихын тартып отырды. Бір кезде жай ғана: Раушан, қыз балаға сенім керек. Бірақ бақылау да керек. Раушанның көзінен жас парлап кетті. Апа, қазір ондай сөз айтпаңызшы. Менің қызымды аман тауып берсін.
Әсемхан қызының қолын қысып, табылады, Алла қаласа. Бірақ оның өз даусында да үрей сезіліп тұрды. Таң ата бере тергеуші қоңырау шалды. Біз телефондағы сим-картаны қалпына келтіріп жатырмыз. Соңғы хабарламаларды қараймыз. Біраз уақыт керек. Раушан үшін әр минут бір жылдай өтіп жатты. Түске таман тағы қоңырау соғылды. Бұл жолы тергеушінің даусы бұрынғыдан да салмақты еді. Раушан ханым, біз қызыңыздың соңғы 2 айда жиі сөйлескен бір адамын анықтадық. Кім? Оның аты Ғалымбек. Раушан абдырап қалды. Ғалымбек? Біз ол адамды іздеп жатырмыз. Раушан алғаш рет бұл есімді естіп тұрды. Ал оның қызы болса, соңғы 2 ай бойы дәл сол адаммен күн сайын сөйлескен екен. Раушан тергеушінің аузынан шыққан бір ғана есімді қайта-қайта ойлады. Ғалымбек. Бұл есімді ол бұрын соңды естімеген. Қалай сонда? Деді ол дірілдеген дауыспен. Мен қызымның анасымын ғой. Неге ол туралы ештеңе білмеймін? Тергеуші сабырмен жауап берді. Өкінішке қарай, мұндай жағдай жиі кездеседі. Кейбір ата-аналар баласына толық сенеді, бірақ олардың кіммен араласатынын білмей қалады. Бұл сөз Раушанның жүрегіне ауыр тиді. Үйге қайтқан соң, ол Әйгерімнің бөлмесіне кірді. Бөлме бұрынғыдай тап-таза. Үстелде жартылай оқылған кітап, қабырғада суреттер, айна алдында сүйікті әтірі. Бәрі орнында тұрғандай. Тек бөлменің иесі ғана жоқ. Раушан қызының жастығын құшақтап үнсіз жылады. Қызым, неге маған айтпадың? Осы кезде Қайрат бөлмеге кірді. Оның қолында Әйгерімнің ноутбугі бар еді. Полиция рұқсат берді, қарайық деді. Етеуі ноутбукты қосты. Экранда Әйгерімнің суреті шықты. Раушан көз жасын сүртіп, парольді есіне түсірмек болды. Мүмкін туған күнім? Жоқ. Әкесінің туған күні? Жоқ. Менің атым? Жоқ. Қайрат ойланып отырып. Әйгерім кішкентайында үнемі бір сөзді айтатын. Арманға сенсең, арманың орындалады дейтін. Парольге Арман 2025 деп жазды. Ноутбук ашылды. Раушан таңырқап қалды. Мен мұны да білмеппін. Әлеуметтік желідегі хаттар ашылды. Шырынмен жазысқан хабарламалар. Сыныптастар, мұғалімдер. Бәрі қалыпты көрінді. Бірақ бір чат ерекше көзге түсті. Ғалымбек. Раушанның қолы дірілдеп кетті. Қайрат үнсіз ғана. Аш. Алғашқы хабарламалар өте қарапайым еді. Сабағың қалай өтті? Тамақ іштің бе? Өзіңді күт. Раушан еріксіз. Жақсы жігіт сияқты ғой. Қайрат үндемеді. Ол әрі қарай оқи берді. Бір апта өткен, соңғы хаттар өзгерген. Анана бәрін айтпа. Бізді түсінбейді. Сен мені ғана тыңда. Раушанның жүрегі шым ете қалды. Тағы бір хабарлама. Сен ешкімге керек емессің. Мен ғана сені шын жақсы көремін. Раушан ноутбукты жауып жіберді. Жоқ. Жоқ. Бұл дұрыс емес. Қайрат ауыр күрсінді. Ол қызымызды бізден алыстата бастаған. Осы сәтте тергеуші қоңырау шалды. Ғалымбектің мекенжайына бардық. Раушан демін ішіне тартып тыңдап тұрды. Бірақ ол жерде тұрмайды. Көршілері оның 2 ай бұрын көшіп кеткенін айтты. Раушанның қолындағы телефон сырғып кете жаздады. Сонда ол қайда? Әзірге білмейміз. Кешке қарай Шырынның анасы қонаққа келді. Ол жылап отыр екен. Кешіріңіздер, мен бір нәрсені айтуым керек. Раушан жалт қарады. Не болды? Бір ай бұрын Шырын маған Әйгерімнің бір жігітпен сөйлесіп жүргенін айтқан. Раушанның жүрегі тоқтап қалғандай болды. Неге маған айтпадыңыз? Әйел көз жасын сүртіп. Айтпаңыз, апай. Әйгерім ренжиді деп өтінді. Мен балалардың әңгімесі шығар деп ойладым. Сол түні Раушан ұйықтай алмады.
Ол қызының әрбір сөзі есіне түсе берді. Анашым, бүгін ертерек жатамын. Анашым, кітапханаға барамын. Анашым, шырынмен кездесемін. Енді ол түсінді. Айгерім соңғы айларда жиі өтірік айтқан. Ал өзі бірде-бір рет күмәнданбаған. Таңертең полициядан тағы хабар келді. Раушан ханым, біз бейне бақылау камераларын қарап шықтық. Айгерім кітапханаға бармаған. Ол басқа жаққа кеткен. Раушанның тынысы тарылып кетті. Қайда? Тергеуші үнсіз қалды. Сосын жай ғана айтты. Камерада ол Ғалымбекпен бірге көлікке отырғаны көрінеді. Раушан көз алды қарауытып, орындыққа отыра кетті. Қызы өз еркімен кеткен бе? Әлде ол әлі білмейтін басқа бір шындық бар ма еді? Полиция бөліміндегі шағын бөлменің іші тым-тырс еді. Тергеуші компьютерді Раушан мен Қайратқа қарай бұрды. Сабыр сақтаңыздар, бейне анық емес, бірақ бізде әзірге бар дәлел осы ғана. Экранда көшенің қиылысындағы бейне бақылау камерасының жазбасы көрсетілді. Кадрда Айгерім асықпай келе жатты. Қолында кішкентай сөмкесі бар. Айналасына алаңдап қарап қояды. Бірнеше секундтан кейін қара түсті көлік тоқтады. Жүргізуші есікті ашып сыртқа шықты. Беті анық көрінбегенімен полиция оның Ғалымбек екенін айтты. Айгерім онымен біраз сөйлесті. Сосын ешқандай айқай жоқ. Ешқандай күштеу жоқ. Қыз көлікке өзі отырды. Раушан орнынан атып тұрды. Жоқ, менің қызым бұлай істемейді. Ол мониторға қайта-қайта үңілді. Бұл жерде бір нәрсе дұрыс емес. Қайрат үнсіз ғана жұдырығын түйіп отырды. Тергеуші бейнені тоқтатты. Біз де осыны зерттеп жатырмыз. Әзірге нақты қорытынды жасауға болмайды. Сонда қызым өз еркімен кетті дейсіз бе? Деді Раушан, көз жасын тыя алмай. Біз барлық нұсқаны қарастырып жатырмыз. Раушанның жүрегі екіге айырылғандай болды. Бір жағы, қызым алданды дейді. Екінші жағы, неге бізге айтпады, деп қинайды. Үйге қайтқан соң Қайрат алғаш рет ашуын сыртқа шығарды. Мен саған қанша рет айттым, қыздың кіммен жүргенін біліп жүрейік дедім. Телефонын қарап тұр дедім. Раушан даусы дірілдеп. Мен оған сендім. Сенім деген бақылаудан бас тарту емес. Мен қызыма дос болғым келді. Ана болу керек еді. Бұл сөз Раушанның жүрегіне пышақтай қадалды. Қайрат бірден үнсіз қалды. Өзі де айтқанының ауыр кегенін түсінді. Сол күні кешке Әсемхан келді. Үйдегі ауыр үнсіздікті көріп ештеңе демеді. Шайды үнсіз ішті. Біраздан кейін ғана Раушанның жанына келіп отырды. Қызым. Раушан анасының иығына басын қойып жылап жіберді. Апа, мен жаман ана болдым ба? Әсемхан оның шашынан сипады. Жоқ қызым. Сен қызымды қатты жақсы көрдім. Бірақ кейде махаббаттың өзі де даналықпен қатар жүруі керек. Раушан көз жасын сүртті. Мен оны шектегім келмеді. Тыйым деген әрдайым шектеу емес. Кейде ол қауіптен қорғайтын шекара. Ертеңіне полициядан тағы хабар келді. Біз Ғалымбектің суретін анықтадық. Олар суретті көрсетті. Раушан таңырқап қалды. Бұл жігітті көргенмін. Қайда? Бірнеше ай бұрын Айгерімді мектептен күтіп тұрған. Мен оны ағасы шығар деп ойлаппын. Тергеуші бірден дәптеріне белгілеп алды. Неге сол кезде сұрамадыңыз? Раушан үнсіз қалды. Өйткені ол қызына сенген. Ал сенімнің арты осындай жағдайға ұласарын ешқашан елестетпеген еді. Сол күні түстен кейін мектеп психологы Рүстем полиция бөліміне келді. Айгеріммен соңғы уақытта сөйлескенмін. Раушан жалт қарады. Неге маған айтпадыңыз? Ол жеке әңгіме болғандықтан, бірақ қазір айтуға мәжбүрмін. Рүстем ауыр күрсінді. Айгерім соңғы кезде өте тұйық болып кеткен еді. Ол бір адам мені ғана түсінеді деп айтқан. Раушанның жүрегі тағы шым етті. Ол адам Ғалымбек пе?
Рүстем үнсіз басын изеді. Мен одан сақ болуын ескерткенмін, бірақ Айгерім мені тыңдамады. Кешке қарай күтпеген жағдай болды. Айгерімнің телефондағы бутты сақтау жүйесінен, резервтік көшірмеден, бірнеше жаңа фото табылды. Суреттердің бірінде Айгерім күліп тұр. Жанында Ғалымбек. Екеуі саябақта. Екіншісінде кафеде. Үшіншісінде көліктің ішінде. Раушан көз жасын тоқтата алмады. Сонда бұл қанша уақыттан бері жалғасқан? Тергеуші суреттердің күнін қарап шықты. 3 ай. 3 ай бойы Айгерім қос өмір сүрген. Бір өмірінде ата-анасының сүйікті қызы. Екінші өмірінде олар мүлде танымайтын құпия әлемнің ішінде. Ал ең қорқыныштысы, суреттердің арасындағы соңғы фотоға қарағанда, Айгерімнің жанарындағы қуаныш әлде қашан жоғалып кеткен еді. Раушан қолындағы телефонға қайта-қайта қарады. Алғашқы суреттерде Айгерімнің жүзі бал-бұл жанып тұр, күлімсірейді, көзінде үміт бар. Ал соңғы сурет, сол бір сурет Раушанның жүрегін тіліп өтті. Айгерім камераға емес, жерде қарап тұр. Жүзі солғын. Күлімсіреуге тырысқанымен, көзіндегі мұңды жасыра алмаған. Мен қалай байқамадым, деп күбірледі Раушан. Қайрат суретке ұзақ қарап отырып, бақытты адамның көзі бұлай болмайды. Тергеуші суреттердің түсірілген орындарын анықтай бастады. Бірнешеуі қаладағы дәмханалардан. Бірі өзен жағасында, тағы бірі саябақта. Бірақ соңғы сурет мүлде басқа жерде түсірілген еді. Ескі 2 қабатты үйдің алдында. Бұл қай жер? Деп сұрады Раушан. Әлі анықтап жатырмыз, деді тергеуші. Сол күні түстен кейін мектептің сынып жетекшісі Гүлзат келді. Ол өзін кінәлі сезініп тұрғандай көрінді. Раушан, мен сізге бір нәрсе айтуым керек. Айтыңыз. 1 ай бұрын Айгерімнің сабаққа көңілі бөлініп жүргенін байқадым. Мен оны кабинетіме шақырдым. Ол жылап қалды. Раушанның жүрегі дүрсілдей бастады. Не деді? Апай, кейде жақсы көретін адамынан қорқуға бола ма деп сұрады. Раушан орнынан атып тұрды. Не? Мен оған, егер біреуден қорықсаң, бұл дұрыс қарым-қатынас емес дедім. Бірақ ол ештеңе түсіндірмеді. Мен жасөспірімдердің сезімі шығар деп ойладым. Гүлзаттың да көзіне жас келді. Кешіріңіз. Мүмкін сол кезде сізге бірден хабарласуым керек еді. Раушан үнсіз қалды. Енді ешкімді кінәлаудың мәні жоқ еді. Кешкісін полициядан тағы қоңырау түсті. Біз суреттегі үйді анықтадық. Раушан демін ішіне тартып тыңдап тұр. Ол үй қала шетіндегі жалдамалы пәтер екен. Ғалымбек сол жерде бірнеше ай тұрған. Қазір бос. Үй иесі оның кеше ғана көшіп кеткенін айтты. Қайрат ашудан жұдырығын қабырғаға бір қойды. Бір күн бұрын ғана. Полиция жалдамалы үйді толық тексерді. Раушан мен Қайратты ішке кіргізбеді. Бірақ тергеуші кейін шыққанда қолында мөлдір пакет болды. Ішінде ақ түсті шаш қыстырғыш. Раушан бірден таныды. Бұл Айгерімдікі. Ол оны былтыр туған күніне алып берген. Раушан қыстырғышты көргенде аяқтан әл етіп орындыққа отыра кетті. Демек, ол осы жерде болған. Тергеуші басын изеді. Иә. Бірақ оның бұл жерден қашан кеткені белгісіз. Кешке қарай күтпеген адам келді. Шырын. Ол есіктің алдында басын төмен салып тұр екен. Апай, кешіріңізші. Раушан қызды ішке кіргізді. Шырын көз жасын әрең тоқтатып отыр. Мен бәрін айтпағанмын. Қайрат қабағын түйді. Нені? Айгерім Ғалымбекпен мен арқылы таныс қашан жоқ. Онда қалай? Әлеуметтік желіде алғашында ол өзін 20 жастағы студентпін деп таныстырды. Кейін Айгерім оған қатты сеніп қалды. Раушан үнсіз тыңдап отыр. Мен оған бірнеше рет сақ бол дедім. Бірақ ол бәрінен жақсы. Тек анам мен әкем түсінбейді дейтін.
Раушан көзін жұмып алды. Дәл осы сөздерді тергеуші де айтқан еді. Сол түні Раушан Айгерімнің бөлмесінде жалғыз отырды. Қызының күнделігін тауып алды. Қолдары дірілдеп ашты. Алғашқы беттерінде мектеп, армандар, достар туралы жазылған. Бірақ соңғы беттер мүлде басқа еді. Бір сөйлем Раушанның жанын түршіктірді. Кейде бәрін анама айтқым келеді. Бірақ ол менің көңілім қалады деп қорқамын. Ол мені түсінбей қалады деп қорқамын. Раушан көз жасын тыя алмады. Қызым, мен сені түсінуге дайын едім ғой. Бірақ тым кеш еді. Дәл сол сәтте Қайраттың телефоны шырылдады. Тергеуші хабарласып тұр екен. Даусы бұрынғыдан өзгеше шықты. Қайрат мырза, біз Ғалымбектің көлігіне қатысты жаңа дерек алдық. Ол жалғыз болмаған. Көлікте тағы бір адам болған. Түн ортасы. Үй үшін үнсіздік басып тұрғанда Қайраттың телефоны шырылдады. Экранда тергеушінің аты шықты. Қайрат бірден қоңырауды қабылдады. Тыңдап тұрмын. Ар жағынан байсалды дауыс естілді. Қайрат мырза, жаңа бейнежазбалар табылды. Ғалымбектің көлігінде Айгерімнен басқа тағы бір адам болған. Қайраттың қабағы түйілді. Кім? Әзірге нақты анықтай алмадық. Раушан күйеуінің жүзіне қарап-ақ бір жайсыз жаңалық болғанын түсінді. Не болыпты? Қайрат телефонды баяу төмен түсірді. Көлікте тағы бір адам болған екен. Раушанның денесі мұздап кеткендей болды. Сонда олар екеу болмаған ба? Ертеңіне таңертең олар полиция бөліміне қайта барды. Тергеуші жаңа бейнежазбаны көрсетті. Бұл жолы бейне алдыңғысынан анықтау еді. Көлік жанармай құю бекетіне тоқтаған. Ғалымбек жүргізуші орнында. Айгерім артқы орында отырғандай көрінеді. Ал алдыңғы жолаушы орнында капюшонын киіп алған белгісіз адам бар. Беті анық көрінбейді. Біз оның кім екенін анықтап жатырмыз, деді тергеуші. Бірақ бір нәрсе анық. Ғалымбек жалғыз әрекет етпеген. Раушанның ойына сан түрлі күдік келе бастады. Полиция соңғы күндері Ғалымбекпен сөйлескен адамдарды тексеріп жатты. Телефон нөмірлері, әлеуметтік желілер, банк аударымдары. Бірақ Ғалымбек ізін жасыруға тырысқандай еді. Ол пайдаланған нөмірлердің көбі жалған құжатпен алынған болып шықты. Сол күні түсте Рүстем тағы келді. Бір нәрсе есіме түсті, деді ол. Айгерім соңғы әңгімемізде бір сөз айтты. Раушан үміттене қарады. Қандай сөз? Егер бір күні мен жоғалып кетсем, бәрі мені өз еркіммен кетті деп ойлайды, деді. Бөлмені ауыр үнсіздік басты. Раушан орнынан тұрып кетті. Неге маған сол кезде айтпадыңыз? Рүстем өкінішпен басын төмен салды. Мен оны жасөспірімнің көңіл-күйі шығар деп қабылдадым. Қателесіппін. Кешке қарай тергеуші тағы хабарласты. Біз Ғалымбектің шын аты басқа болуы мүмкін деген мәлімет алдық. Не дейсіз? Ол бірнеше жерде әртүрлі есім қолданған. Раушан мен Қайрат бір-біріне қарады. Демек, олар іздеп жүрген адам туралы ешкім толық мәлімет білмеген. Сол күні кешкісін Әсемхан немересінің бөлмесіне кірді. Сөренің үстінде тұрған кішкентай қорапты қолына алды. Ішінде Айгерімнің бала кезінде таққан ақ бантигі жатыр екен. Әсемхан көз жасын сүртіп, осы бантикті таққанда, мен өскенде дәрігер болам, деп жүретін едің. Қай жерде жүрсің екен, қарағым? Раушан анасының сөзін естіп, өзін ұстай алмай жылады. Апа, мен оны қорғағай алмадым. Әсемхан қызының қолынан ұстап, өзіңді өмір бойы кіналай берме. Қазір ең маңыздысы Айгерімді табу. Келесі күні полиция күтпеген жаңалықпен келді. Біз көліктің жүрген бағытын толық анықтадық. Ол қаладан шыққан. Бірақ шекараға емес. Ескі демалыс аймағына қарай барған. Раушанның жүрегі тарс-тұрс соқты. Сонда қызым сол жақта ма? Әзірге нақты айта алмаймыз. Бірақ іздеу тобы қазір сонда бара жатыр. Қайрат орнынан тұрып, мен де барамын.
Өкінішке қарай, әзірге сіздерге бірге баруға болмайды. Сағаттар өте баяу жылжыды. Раушан әр минут сайын телефонға қарай береді. Кенет кешкісін қоңырау соғылды. Тергеушінің дауысы бұл жолы ерекше толқып шықты. Раушан ханым, біз демалыс аймағынан Айгерімге тиесілі болуы мүмкін бір зат таптық. Раушанның қолынан телефон түсіп кете жаздады. Не таптыңыздар? Тергеуші бір сәт үнсіз қалды. Оның мойнына тағып жүретін күміс алқасы. Бірақ Айгерімнің өзі ол жерде жоқ еді. Раушанның жүрегі аузына тығылғандай болды. Телефонның ар жағындағы тергеушінің даусы анық естілгенімен, әр сөзі құлағына көмескі жетіп жатты. Раушан ханым, сабыр сақтаңыз. Біз тапқан күміс алқа Айгерімдікі болуы мүмкін. Бірақ бұл оның дәл осы жерде болғанын, немесе қазір сонда екенін білдірмейді. Раушан көз жасын сүртті. Мен оны көргім келеді. Әзірге дәлел ретінде сараптамаға жіберілді. Түн бойы ешкім көз ілмеді. Қайрат терезе алдында үнсіз отырды. Раушан Айгерімнің күнделігін қайта-қайта ақтарып шықты. Осы жолы соңғы беттердің арасынан бүктелген бір қағаз түсіп қалды. Қағазда Айгерімнің өз қолымен жазылған бірнеше сөйлем ғана бар еді. Адамға сену қандай оңай, ал сол сенімнің дұрыс па бұрыс па екенін түсіну қандай қиын. Раушан қағазды кеудесіне басты. Қызым, сен бірдеңені сезген екенсің. Таңертең полиция бөлімінен шақырту келді. Тергеуші үстелге бірнеше сурет жайып қойды. Бұл демалыс аймағындағы бейнебақылау камераларынан алынған кадрлар. Раушан суреттерге үңілді. Бір кадрда қара көлік анық көрінеді. Келесі кадрда Ғалымбек жалғыз түсіп келеді. Тағы бір кадрда белгісіз адам да көрінді. Бірақ Айгерім жоқ. Ол қайда? Деді Раушан. Өкінішке қарай камераның бір бөлігі істемеген. Сол аралықта не болғанын білмейміз. Дәл сол сәтте кабинетке жас полиция қызметкері кірді. Мырза, жаңа мәлімет келді. Тергеуші қағазды оқып шықты. Жүзі бірден өзгерді. Не болды? Деп Қайрат орнынан тұрды. Ғалымбектің банк картасы бүгін таңертең қолданылған. Қайда? Автобекеттегі төлем терминалында. Раушанның жүрегі дүрсілдеп кетті. Демек, ол әлі қалада ма? Соған ұқсайды. Полиция автобекетке дереу жетті. Бейнекамера жазбаларын қарап шықты. Ғалымбек кассаға жақындап билет сатып алған. Бірақ ол жалғыз болған. Айгерім жанында жоқ. Қайрат ашуға булығып, ол қызымды қайда қалдырды? Тергеуші сабыр сақтауға тырысты. Әлі нақты қорытынды жасауға болмайды. Кешке қарай шырын тағы келді. Бұл жолы қолында кішкентай қорап бар. Апай, мынаны Айгерім маған сақтап бер деп берген. Раушан таңырқап қорапты ашты. Ішінде бала кезінен бірге түскен суреттер. Бірнеше ашық хат және конверт. Конверттің сыртында «Егер мен бірдеңеге тап болсам, осыны анама бер» деп жазылыпты. Раушанның қолы дірілдеп кетті. Қайрат үнсіз оның жанына келді. Конвертті ашқанда ішінен бір ғана хат шықты. Раушан көз жасын сүртіп оқи бастады. Алғашқы жолдары оның жүрегін шымырлатып жіберді. Анашым, егер сен бұл хатты оқып отырсаң, демек мен саған айта алмаған шындықты енді білетін уақыт келген шығар. Анашым, мен қателестім. Раушанның қолы дірілдеп тұрды. Көзінен аққан жасты сүртуге де шамасы келмеді. Қайрат оның қасына үнсіз келіп отырды. Әсемхан әже де жүрегі атша тулап, немересінің хатын оқуды күтті. Раушан конверттегі қағазы баяу ашып оқи бастады. Анашым, егер сен осы хатты оқып отырсаң, демек мен саған айта алмаған шындықты енді білетін уақыт келген шығар. Мен сенен ешқашан қорыққан жоқпын. Мен тек көңіліңді қалдырудан қорықтым. Сен мені әрдайым ақылды қызым деп мақтайтынсың. Сол сеніміңді ақтай алмай қалам ба деп қорықтым. Ғалымбек алғашында өте жақсы адам болып көрінді. Ол мені түсінетіндей еді. Сендер жұмыста болғанда ол халімді сұрайтын, сабағымды сұрайтын. Бірте-бірте мен оған бәрін айта бастадым. Кейін ол менің сендерден алыстауымды қалады.
ата-анаң бәрібір түсінбейді дейтін. Мен соған сеніп қалдым. Бірақ уақыт өте келе, оның шын мінезі өзгере бастады. Ол ашуланатын болды. Кіммен сөйлескенімді сұрайтын, телефонымды тексеретін. Мен қорқа бастадым. Мен саған бәрін айтқым келді. Бірақ кеш қалдым. Раушан хатты әрі қарай оқи алмады. Көзінен жас сорғалап кетті. Қызым, неге үндемедің? Дәл сол сәтте тергеуші кабинетке асығып кірді. Қайрат мырза, Раушан ханым, жақсы жаңалығымыз бар. Барлығы орнынан атып тұрды. Не болды? Автобекеттегі бейне жазбадағы мәлімет бойынша біз Ғалымбектің жүрген жерін анықтадық. Ол ұсталды. Раушанның тынысы тарылып кетті. Ал, Айгерім? Тергеуші жымиып басын изеді. Айгерім аман. Бірнеше сағаттан кейін аурухананың дәлізінде Раушан қызына қарай жүгірді. Айгерім анасын көрген сәтте көз жасына ерік берді. Анашым. Раушан қызын құшақтап ұзақ уақыт жібермеді. Болды қызым. Үйге қайтамыз. Қайрат та үнсіз келіп қызын құшақтады. Үшеуі бір-біріне жабысып ұзақ тұрды. Бірнеше аптадан кейін Айгерім біртіндеп мектепке қайта барды. Рүстем психологпен тұрақты кездесіп жүрді. Гүлзат сынып жетекшісі оны жылы қарсы алды. Шырын жанынан бір елі шықпады. Раушан да өзгерді. Ол енді қызының әр қадамын бақылап емес, бірге талқылап үйренді. Үйде кешкі ас үстінде бәрі телефондарын бір жаққа қойып, күні қалай өткенін айтып отыратын болды. Әсемхан әже бір күні немересінің қолынан ұстап: Қарағым, қызға 40 үйден тыйым деген сөздің мәні қызды қорқыту емес, оны өмірдің қатерінен қорғау. Айгерім көз жасын сүртіп: Енді түсіндім әже. Мен де кеш түсіндім. Бір күні Раушан қызының бөлмесіне кіріп, терезеден сыртқа қарап тұрды. Күн сәулесі бөлмені нұрға бөліп тұр екен. Ол баяу ғана сыбырлады: Кейде ата-ананың махаббаты тек еркіндік беруде емес. Қажет кезде бағыт көрсетіп, қиын сұрақтарды бірге талқылай білуде екен. Соп күннен бастап бұл отбасы бір ережені ұстанды. Үйде айтылмайтын сыр болмайды. Сіздің ойыңызша, қазіргі заманда ата-ана баласына толық еркіндік беруі керек пе? Әлде белгілі бір шекарамен бақылауда қажет пе? Пікіріңізді жазыңыз.